Семейде жас полиция мамандары салтанатты түрде ант берді. Бұл шараны мамандар Қазақстан полициясының құрылғанына 25 жыл толуына орай ұйымдастырған. Қарағандыда қаздауысты Қазыбек бидің 350 жылдығына орай ғылыми-практикалық конференция өтті. Болашақта атақты бидің құрметіне Түркістандағы Яссауи кесенесінің жанынан ескерткіш тұрғызу жоспарланып жатыр. Шымкентте өтіп жатқан театр көктемі 2017 халықаралық фестивалі барысында қырғызстандық мамандар өнер көрсетіп, Қорқыт ата туралы спектакль қойды. Семейде жас полиция мамандары салтанатты түрде ант берді. Бұл шараны мамандар Қазақстан полициясының құрылғанына 25 жыл толуына орай ұйымдастырған. Биылғы жас қызметкерлердің салтанатты түрде ант қабылдауы өткен жылдармен салыстыра қарағанда ерекше өтті. Әрі биылғы жыл ішкі істер органдарына 25 жыл толып отыр. Мерекеге орайластырылып өткізілген саптық байқауда алдымен тәуелсіз еліміздің дамуына өз үлестерін қосып, болашақта адал қызмет атқаратындарына сенім білдіріп, абыроймен қызмет етуге 38 жас қызметкерлер ант қабылдады. Количество 308 сотрудников приведены к присяге. Докладывает заместитель начальника управления подполковник полиции Кунжабаев. Поздравляю молодое пополнение с принятием присяги! Құрметті офицер мен сержанттар, сіздерді бүгінгі мына салтанатты мерекелеріңізбен шын жүректен Семей қаласының әкімі Ермак Бидахметұлы Салимов мырзаның құттықтағым келеді. Осы бүгінгі салтанатты шарада жалғыз сіздер емес, сіздермен қаса қатар сіздердің туған туысқандарыңызды құттықтағым келеді. Осыдан кейін Қазақстан полициясының құрылуына 25 жыл толуына орай Шығыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті жылдам қимыл арнайы жасағы қызметкерлерінің көрсетілімі болды. Салтанатты кеште дәстүрден жаңылмай Қазақстан Республикасы ұлттық гвардиясының концерттік бағдарламасы да ұсынылды. Бүгін Семей қаласының ішкі істер басқармасында орталық алаңында біздің жас қызметкерлердің салтанатты ант қабылдау рәсімі өтті. Бұл рәсім биылғы жыл ерекше, себебі 25 жылдық 2017 жылы Қазақстан ішкі істер органдарына, Қазақстан полициясына 25 жыл. Бұл мерейтойы Қазақстан полициясының. Бүгін Семей қаласының ішкі істер басқармасына 38 жас қызметкер жұмысқа алынды. Ол жігіттер өздерінің өтетін тапсырмаларын өтіп, бүгін 38 қызметкер анттан қабылдады. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 1992 жылдың 23 маусымындағы жарлығымен Қазақстан Республикасы ішкі істер органдары туралы заңына қол қойылған еді. Содан бері зымырап 25 жылда өте шықты. Биылғы жылы Қазақстан полициясы өзінің мерейлі 25 жылдығын тойлауда. Орталық алаңда 300-ге тарта полиция қызметкерлері әдемі флешмобпен бүгінгі салтанатты кешті аяқтады. Қарағандыда қаздауысты Қазыбек бидің 350 жылдығына орай ғылыми-практикалық конференция өтті. Болашақта атақты бидің құрметіне Түркістандағы Яссауи кесенесінің жанынан ескерткіш тұрғызу жоспарланып жатыр. Бүгінде шетелдегі Ресейде құжаттар қарастырылуда. Дегенмен Қытайдағы Қазақстанға қатысты құжаттар әлі күнге жабық күйінде қалып отыр. Елімізде Қазыбек биді ұлықтау шаралары өткенмен бабамыздың айтқан шешендік сөздерін жинақтау, мемлекеттік қайраткерлік істері әлі күнге толық зерттелмеген. Мерейтой барысында қайраткер тұлға жайында академиялық жинақ шығарылу қажет. Сондай-ақ Қазыбек би оқулары ұйымдастырылса да артық емес дейді ғалымдар. Ол уақытта мысалы үшін мектептерде істелетін Қазыбек оқулары деген оқуларды өткізуге болады, кәдімгідей ұйымдастыруға болады. Қазыбектің шешендік өнерге байланысты Қазыбек биге арналған бір естелік
медаль қоюға бола ма, әлде шешендік өнер жарысын қоюға дәстүрлі жағдайда өткізуге бола ма, оны облыс көлемінде өткізуге. Біз болмасақ, Қазыбек бидің ауылы болмаса кім өткізеді бұны? Ғалымдардың пікірінше, қаздаусы Қазыбек би өз заманында бірнеше ханға кеңесші болған, Тәуке ханның жеті жарғысын жазуға атсалысқан. 14 жасында қалмақ қонтайшысын сөзден жеңіп, қазақтың қаншама алқызын тұтқыннан алып шыққандығы да бүгінде аңыз болып қалды. Сонымен қатар бидің аталы сөздер кейінгі ұрпаққа өнеге болып келеді. Бабамыздың ескерткіші туған жерінде Қарағандыда бар. Енді өзі мәңгілік орын тапқан Яссауи кесенесінің жанынан Қазыбек би атында қор мүшелері ескерткіш орнатуды көздеп отыр. Етіміз Қазыбек бидің 350 жылдығына ескерткіш қою. Сөйтіп сол ескерткішті Яссауи музейінің жанынан қойсақ па деген ниетіміз бар. Оған қалалық облыстық әкімшіліктер көмектесеміз деп жатыр. Мүшелерді шақырып қойғанбыз. Қазір келеді осында мүшелер. Солармен бюджеттің қарызын шешіп көреміз. Қаздаусты Қазыбек бидің айтқан шешендік сөздері ғана емес, қайраткерлігі мен атқарған биліктері еліміздің заңдық, экономикалық, рухани дамуына да ықпал жасаған. Елбасының өзі де билердің көреген істерін мемлекеттік бағдарламалар мен заңдарға пайдаланатын атап өткен болатын. Ұйымдастырушылардың пікірінше, бұл конференция әлі бастамасы ғана. Мемлекетіміздің қалыптасуының басында тұрған бабамыздың 350 жылдық мерейтойы аясында республикалық, облыстық, аудандық деңгейде өткізілетін түрлі шаралар алдағы кезеңде де жоспарланған. Шымкентте өтіп жатқан театр көктемі 2017 халықаралық фестивалі барысында қырғызстандық мамандар өнер көрсетіп, Қорқыт ата туралы спектакль қойды. Дала аңызы, сонау 8-ші ғасырдың саңлақтары мен сыр бойындағы тылсым тағдырлар, залдағы көрермен түбі бір түркі халқының сол бір серпіліс қоғамындағы қадам қайшылықтарына куә болды. Жасынан өмірге ғашық, данагөй, жырдың жілік майын мүжіген кейіпкер, қойылымда Қорқыт атаның ажалмен арпалысып, соңынан қыл қобызға арқа сүйеуде көрініс тапты. Ал жасы 80-нің сеңгіріне шыққан Абыз ақсақалдың рөлін Қырғызстанның еңбек сіңірген қайраткері Әбдіхалық Акыматов сомдады. Көргеткен қаталығымызды өзің кешіре көр. Ол жаратқан ойланып басталғаннан Құдай өзі қолдасын деп тұрып бүт күшіңді жинап шыққанға шейін даярдық тұрасың. Өзім 63-темін. Қартайып қалсамдағы бәрібір маған қиын болды. Характерің басқа да, оның характері ақылман, ойшыл, салмақты, шашылмаған образ. Қорқыт ата қойылымының дайындығын Токто Болат Абдымомонов атындағы Қырғыз ұлттық академиялық театры 2 ай бұрын бастаған. Спектакльге өнер ұжымының 20 әртісі жұмылдырылып отыр. Декорациясының өзіне 2 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Ал еңбекті айлап емес, 2 жыл бойы жазған автор Қайрат Иманәлиев тарихи шығарманы шынайы шығаруда рухани қиындықтар кездескенін жасырған жоқ. Қорқыттың қасиеті бар, мен қорқтым шындығында, бұл өте ұлы рух. Жазып атқанда өте қиналдым. Көпке шейін шықпай жүріп алды. Бірінші қоятын режиссерымыз ауырып қалды. Бірінші ойнай тұрған актерымыз дүниеден өтіп кетті. Сонда мен тоқтатайын деп ойладым. Бұл өте рух екен, жазбайлы қойсам бұл деп. Анан Түрксой сұрандым, Құдай өзі кешірсін. Сіз Қорқытты танытшы үшін еш қылып атпайсыз ба? Деп анан Қорқытқа Құран оқып, арбағына тазим қылып тұрып жаздым. Жазып атқанда да Қорқыт атам астында чоң жауапкершілікті сезіп аттым. Азыр актер Құдай айтып атамыз. Қорқыт атамыздың рухын алып шығып атамыз, арбағы разы болсын. Бұл чоң жауапкершілік, анткені түрі арбақ қой. Көріп жатқанымыз, бірем ұмытып кеттім, театрда отқанымды ұмытып кеттім жаңағыдай. Адам денесін түршіктіретін нәрсе. Адамның қамын ойлайтын, болашағын ойлайтын, сондай бір жақсы бір ояу. Енді актер өте жақсы міндетін атқарып жатыр, жақсы әсерлік қойған жақсы. Қырғыз тілінде болса да бізге түсінікті болып отыр. Бүгінде 92 жылдық тарихы бар Қырғыз ұлттық академиялық театрында 110 адам жұмыс жасайды, оның 50-і шығармашылық жұмыс.